Жоспар жүзеге асса, туризмнің ішкі жалпы өнімдегі үлесі 8%-ке жетеді. Сырттан келетін туристер саны 9 миллион, ал ішкі туристер саны 8 миллион адам болады. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің іс айдарында айтып береді. Мирлан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, құрметті телекөрермен, қайырлы таң, Жамбыл. Сондай-ақ, елордада құрылысы жарамсыз нысан қарапайым заттар экономикасы мен әдеттегідей әлемдік мұнай бағасына тоқталып өтем. Экраннан алыстамаңыздар. Сонымен Қазақстанның жақын болашақта алыс және жақын маңдағы елдер үшін ең тартымды орындардың біріне және этнотуризмнің орталығына айналу мүмкіндігі бар. Бұл туралы Қарағанды облысының Жезқазған өңірінде өткен Ұлытау 2019 халықаралық туристік форумында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Президент өз сөзінде креативті және инновациялық шешімдердің көмегімен Қазақстанның туристік әлеуетінің ақпараттық қолжетімділігін тиісті деңгейде қамтамасыз ету керектігін жеткізді. Біз салалық мемлекеттік бағдарлама қабылдадық. Ол толыққанды жүзеге асатын болса, туризмнің ішкі жалпы өнімдегі үлесі 8%-ке жетеді. Сырттан келетін туристер саны 9 миллион, ал ішкі туристер саны 8 миллион адам болады. Ал туризм саласында жұмыспен қамтылғандар санын 650 мың адамға жеткізу керек. Туристерді Қазақстан туралы, әсіресе Ұлытау мен өзге де тарихи орындар туралы толыққанды ақпаратпен қамтамасыз ете алатын қосымша немесе басқа бір керектірілген платформа жасау керек. Туризм саласынан келетін салмақты мультипликативті серпінді ескере келе, бізге Қазақстанның барлық рекреациялық аумақтарында қонақ үйлер мен тамақтану орындарын салу ісіне барынша кәсіпкерлерді тарту керек. Бұл ретте Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының да мүмкіндіктерін пайдаланған жөн. Елордада құрылысы 10 жылға созылған территория комфорта бір тұрғын үй сүріледі. Бұл туралы өткен аптада бас шаһар әкімі Алтай Көлгінов қоғамдық кеңес барысында айтты. Бұл ретте қала басшысы құрылысы толық бітпеген нысандардың бірін мысалға келтірді. Оның айтуынша, апатты құрылыс төңіректе орналасқан үйлердің тұрғындары үшін қауіпті, нысанның қашан сүрілетіндігіне қатысты сұрағына әкім, таяу уақытта біз оны қарастырамыз, себебі азаматтардың қауіпсіздік мәселесі біз үшін бірінші орында, деді. Үлескерлерге қатысты проблема бар. Біз күн сайын олармен кездесіп отырмыз. Мәселе өте күрделі. Бір жылдың ішінде шешілмейді. Дегенмен бір қадам болсын, алға қарай жылжуымыз керек. Ол жерлерде де кейбір үйлерді сүріп тастау қажет. Ана үй не болып жатыр, мына үй не болады деп сұрап жатады. Күні кеше ғана территория комфорта бір үй туралы сұрады. Үйдің тұрғанына 10 жыл болады. Біресе құрылысы жүріп, біресе тоқтап қалады. Болды, енді бұл құрылыс жарамсыз. Оны сүріп тастау қажет. Айдарымыз ары қарай жалғастырамыз. Moody's Investor Service Қазақстан эмитентінің жергілікті және шетелдік валютадағы ұзақ мерзімді рейтингтерін Baa3 деңгейінде бағалап, өз болжамын тұрақтыдан позитивтіге көтерді. Бұл туралы case.kc.kz сайтында жазылған. Сайттың хабарлауынша, Қазақстан үшін жергілікті валютадағы облигациялар мен депозиттердің ұзақ мерзімді рейтингтері бұрынғысынша Baa1 деңгейінде қалып отыр. Шетелдік валютадағы басым қамтамасыз етілмеген борыш рейтингі де Baa3 деңгейінде бағаланды. Рейтингтің позитивті деңгейге көтерілуіне Қазақстан экономикасының стреске төзімділігі артуы себепкер болды. Көмірсутек саласының табысы артқан, экономикалық реформалардың мүмкіндігі және бюджет қорын тиімді әрі ақылға қонымды басқару Қазақстанның несиелік қабілетін арттыра түседі. Baa3 деңгейі үкіметтің активтері мен пассивтерінің теңгерімі бар екенін көрсетеді. Шетел валютасындағы облигациялар мен депозиттердің ұзақ мерзімді рейтингтері өзгерген жоқ. Тиісінше Baa2 және Baa3 деңгейінде қалды. Ал облигациялар мен депозиттердің шетел валютасындағы қысқа мерзімді рейтингтері P2 және P3 деңгейінде қалды. Аталған шекара елдегі шаруашылық субъектілерінің облигациялары сапалы екенін аңғартады. Ал қарапайым заттар экономикасы бағдарламасын жүзеге асыру үшін 600 миллиард теңге бөлінген. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың өткен жұмада Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапары аясында индустриялық инновациялық даму туралы кеңесте индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Роман Скляр қарапайым заттар экономикасының қалай дамып жатқанын баяндады. Жоғарыда аталған қаражаттың 100 миллиард теңгесі ауыл шаруашылық өнімдерді қайта өңдеуге, 100 миллиард теңге өндірістегі қарапайым заттар үлесін арттыруға, қалған 400 миллиард теңгесі өңдеу өнеркәсібімен көрсетілетін қызметтерге бағытталған.
2 жылға арналған бағдарламаны іске асыру шеңберінде банктер тарапынан 62 миллиард теңгеге 150 жоба мақылданды. Екінші деңгейдегі банктер мен аграрлық несие корпорациясы 275 миллиард теңгенің 210 жобасын қолға алады. Бағдарламаға қажетті өзгерістер енгізілді. Соңғы мөлшерлеме төмендетіліп, басым жобалардың тізбесі кеңейтілді. Аграрлық несие корпорациясы қаржыландыруға кірісті. Бөлінген 600 миллиард теңгені жыл соңына дейін игереміз. Ал қалғаны келесі жылы толық игеріледі. Лондон мен Нью-Йорктың шикізаты биржаларындағы сауда қорытынсы бойынша мұнай бағасы арзандат деп хабарлайды Қазақпарат. Сауда қорытынсы бойынша бренд маркалы мұнайдың болжамды құны Лондонның ICE Futures биржасында қазан айындағы жеткізілімдер бойынша 1 доллар 11 центке түсіп, бареліне 58 доллар 94 цент тұрады. WTI маркалы мұнай құны Нью-Йорк Тауэр биржасында қазан айындағы жеткізілімдер бойынша 1 доллар 18 центке түсіп, бареліне 54 доллар 17 центке тең болды. Енді Қазақстандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 385 теңге, 34 тиын, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 386-387 теңгеге сатып алуға болады. Жамбыл, мендегі ақпараттар легі осындай, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мирлан, біз жалғастырайық.